Ал, құрметті Бейнеу тұрғындары, бүгін 5 июль 2018 жыл. Түс қайта сағат 4. Даланың температурасы 53, 55, 56 ойнап тұр. Ең азы 53 болып тұр. Қазір соған бір тәжірибе жасап көреміз. Мына сковородкаға жұмыртқа қуырып көрейік, қалай болар екен. Ал, давай, қуырып көріңізші, балдар. Әне. Анан қара. Міне, ал, кім сенбейді ал осыған? 53 дегенге. 43, 45 дейсіңдер. 45-ке жұмыртқа пісе ме? Міне, газдың қажеті жоқ, рахат. Бір сағат сковородканы қойдым ана далаға. Пожалуйста, тұз себесін де жей бересің. Әне. Қап қазір осы 55 көрсетіп тұр менің машинам. Менің машинам өтірік көрсетіп тұр, шын ба білмеймін. 55 көрсетіп тұр біздің машина. Land Cruiser Niva дейтін машина.